Есте жоқ ескі заманда ай, күн, су мен жел бәрі адамға ренжіп, Тәңірге арыз айтыпты. Алдымен күн шығып: «Уа, жасаған, мен таңертең тұрам, кешке дейін адамға қызмет қылам, тіршілікті түлетем, жердің бетін жібітем, нұрымды шашып, жасыл желекті гүл етем. Бірақ адамның маған алғыс айтқанын көрмедім, көңіліңді реніш басып, өкпелі шерге ендім. Маған демалыс бер, тынығайын», – депті. Күннен соң ай шығып: «Мен адасқанға жол сілтедім, түнде демалып, шаршауды білмедім, жұрттың ұйқысын күзеттім. Адамдар күн санаудан жаңылмасын деп, жұлдыздардың орны мен ретін түзеттім. Бірақ адам мені көзіне ілмеді. Менің осы ісіме алғыс айтуды білмеді. Мен де біраз тынығайын, демалыс бер», – депті. Айдан соң толқындатып су келеді. Ол да Тәңірге арыз айтып, бүй деді: «Уа, Жаппар ием, мен де әділдікті сүйем, адамның тірлігіне күйемін, ой-қырын кезіп даланың, дамыл көрмей ағамын, жердің шаңын жуамын, елдің тәнін жуамын, сусаған шөлін басамын, сайдан сайға асамын. Бірақ адам осы ісіме алғыс айтпайды, осынысы көңіліме жақпайды. Рұқсат етсең, тынығайын», – дейді. Судан соң өкпел жел келді. Ол да адамды сөгіп желеді: «Мен дамыл көрмей ел асам, бел асам, орларды үңгимін, орманға сүңгимін, даланы шарлаймын, теңізді барлаймын, өлкемді төтелеймін, желкенді жетелеймін, толқынды ойнатамын. Бұлтты қуып, жерге жауын сыйлаймын, елге зәуім сыйлаймын. Егер мен болмасам, адамзат аптап ыстықта шыдамас еді, бастарын бірге құрамас еді. Мен самал болып есемін, сағым болып көшемін, бірақ алғыс алған күнім жоқ, сондықтан да мұңым көп», – дейді. Жаппар хақ олардың мұңын тыңдап, барша мақұлықты жинап: «Кімнің қандай ойы бар, әділін айтып мойындар», – деді. Ешкім ләм демеді. Кенет бір жарқанат ұшып келеді. Ортаға шығып, көз жасын сығып: «Уа, Жаппар ием, егер күніміз сөнсе, үніміз өшпей ме, жырымыз бітпей ме? Адамзат жер сипалап, аң біткен адаспай ма? Құс бағдарынан жаңылып, жарға соқпай ма? Гүл қуарып, жер суалмай ма? Ай батса ше, жыл мезгілінен адасып, теңіз ретсіз тасымай ма, көл ретсіз көлкімей ме? Сапырылысқан тірлік орнап, саналы сәттен қол үзіп қалмаймыз ба? Су тартылса не болмақ? Бұлақтың сылдырынан айырылар едік, қанатымыз қайырылар еді, қимылсыз сусап жатар едік, бір тамшы суға көзімізді сатар едік. Жел тынса ше, бір жерден тұман айырылмай, бір жерден тамшы табылмай, бір жерге бұлт үйіріліп, бір жерге суық шүйіліп, жылжымай жатар еді. Пенделерді аяй гөр», – депті. Жаратқанға жарғанаттың сөзі ұнапты. «Әй, күн мен ай, жел мен су, баяғыдай қызмет етесіңдер. Сендерді тірлікке тірек, адамға керек етіп жаратқам. Содан танбаңдар», – депті. Күн, су, жел үшеуіне жарғанаттың сөзі жақпапты, ішке үлкен кек сақтапты. «Көзіме түссең, күйдіремін», – депті күн. «Маған тап болсаң, дауылмен қуамын», – депті жел. «Мен сені тұншықтырып, тереңге батырамын», – депті су. Ай ғана үнсіз қалыпты. Жарқанат қатты сасыпты, қорқып құты қашыпты. Тәңірісі оған жаны ашып: «Күн көрінбей, көз Көз байланбай жақта, судан жырақта, жел кіре алмас тұрақта өмір сүресің. Аштан өлмес үшін қос емшек беремін. Бірінде сүт, бірінде су болады. Соны ішіп күнелтерсің, депті. Содан бастап жарқанат күннің көзіне түспей қараңғыда шығыпты. Желден қашып, үңгір мен қуыстарға бұғыпты. Суға жолаудан үмітін үзіпті. Осылайша жарқанат өзін құрбан етіп, адамға жақсылық етіпті.